Күлкі тұз сияқты, мөлшермен қолданылуы тиіс. Әзілде кек жоқ, есекте шек жоқ. Күлкі улы іс, ол өмірді де, қара қонысты да тартып алмайды, бірақ оның алдында кінәлі адам байлаулы қоян сияқты. Күлкі қиындықты жеңілдетеді, жүректі жұмсартады. Күлімсіреу арқылы әлемді өзгертуге болады. Сайқымазақ қашанда үстірт жан. Әзілкеш, әсіресе оның әзілдері қайталана бастағанда, әбден зығырданыңды шығаруы мүмкін. Ақыр күлген соң жаппай келемеждеуге шын лайық нәрсеге қатты күлген жақсы. Мысқылды әзілді түсінуден қалу жаман ырым. Ой жетпейтін жер болмайды, күлкі жеңбейтін жау болмайды. Өз қылығыңа өзің шыңдап алғаш күлген күні ер жеттім де. Күні бойы бір күле алмасаң, онда оны зая кеткен күнім деп есепте. Сәбиге ойынның бәрі елеулі, өйткені ол ойнап жүріп өмір сүреді. Ол ойнаған кезде ғана өмір де сүреді, жаттығады да, жан мен тәнін өсіреді де. Ойын бала үшін ойын емес, шындық. Маймыл айнадағы бейнесін көріп күлкіге батқанда адам өмірге келеді. Баскесерлер сирек күледі. Олардың күлкісінің өзі де жұрттардікіндей емес. Күлкі мынаған үйретеді. Өлім бөлшектерінен ақылмен алшақтай жүріп, өмірді сақтауға ғана ұмтыламыз. Ал ақыл аяғымызды аттап баспауға бұйыратын жерлерде өмір сүреміз. Ең бақытты күлкі сәбидің күлкісі. Адам күресіп жүрген кезінде күлкілі де, қасіретті де болып көрінбейді. Оның бойындағының бәрі белгісіздік жағдайда тұрады. Арсыз заман белгісі түлкісінде, арсыз адам белгісі күлкісінде. Күлдіре білу өнер, күле білу өмір, күлкіге қалу өлім. Менің күлдіру әдісім шындықты айту, дүниеде одан күлкілі ештеңе жоқ. Күлкі сергектік тудырады. Маңызды мәселелерде көбіне ащы күлкі мақсатқа сенімдірек тиіп жатады. Ақылы түгел ойлы адамның баласы, осы адам баласының жалықпайтын нәрсесі бар ма? Тамақтан да, ойыннан да, күлкіден де, мақтаннан да, кербездіктен де, тойдан да, топтан да, қатыннан да көңілі аз ба, көп пе жалығады. Оның үшін бәрінің айыбын көреді, баянсызын біледі, көңілі бұрынғыдай да суи бастайды. Жаманмен жолдас болсаңыз, көрінгенге күлкі етер. Жақсымен жолдас болсаңыз, айырылмасқа серт етер. Барлық дене қимылдарының ішінде күлкі ең келістісі. Ол ас қорытуға, қан айналымына қолайлы әсер етіп, барлық ағзаларды өмірлік күшке серпін береді. Адамзат ең қуатты қаруға ие, ол күлкі. Адамдардың мінезі олардың нені күлкілі санайтындарынан бәрінен гөрі жақсы көрінеді. Кей адам күлкісімен әбден сыр алдырып қояды. Сіз табан астында оның бүкіл қатпар қалтарыстарын біліп аласыз. Тіпті даусыз ақылды күлкі де кейде жиіркенішті болады. Күлкі ең алдымен шынайылықты талап етеді. Күлкіден қорыққан шындықты сүймейді. Адам жақсы күледі екен, демек жақсы болғаны. Күлкі ең алдымен шынайылықты талап етеді. Жастықтан бір күлгенің мың қаралық. Жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат, екі түрлі нәрсе ғой, сырмен сымбат. Дүниеде шындықтан күлкілі әзіл жоқ. Құрметті көрермен, қазақ тілді арнаны қолдай отырыңыз. Қарағандарыңызға көп рахмет.